Күнделік кезе сайтында оқушыларды топқа бөлу. Мектеп жоғары жағында тұр. Мектепке басқаннан кейін әкімшілік ету мына жақта тұр. Әкімшілік ету батырмасын басып, осы жақтан сыныптардың ішінен өз сыныбымызды талдаймыз. Мысалы, кез келген бір сынып, 7А. Осыда оқу топтары деген мына 4-ші қатарда тұр. Оқу топтары. Бұл класс үшін мысалы оқу топтары жасалып қойған. 1-ші топ, 2-ші топ қыздар, ұлдар. Жасалмаған класстар үшін тағы да көреміз. Әкімшілік ету, сыныптар, 6А өзімнің классым. Бұл жерде оқу топтары дегенге қарасаңыздар, тұр мына жерде үлкен оқу топтары деп, соған кіреміз. Менде де 2 топқа бөлініп тұр. Ал егер топқа жасалмаған класстар болса, топ құру деген батырма тұр мына жақта. Топ құру деген батырма кіреміз. Қолмен құру. Біз көбінде қолмен құруды талдаймыз. Бұл жерде 1-ші топқа отыратын балаларды белгілеп аламыз. 1-ші тобыңызда ағылшын, орыс тілдері үшін қай балалар отыр? Мысалы, осылай белгілеп аламыз да, ішінде теріп. Топтың атауын. 1-ші топ. Толық атауы ағылшын, орыс тобы. Ағылшын, орыс, информатика топтары деп арғай атын қойып, келесіде толық топты құру. Ортадағы топты құру батырмасын басамыз. Сол кезде 1-ші тобымыз құрылады. Құрылып болғаннан кейін сол жерден шықпай тұрып, жоғары жағында 1-ші топта тұрған балалардың списогі тұрады, ал астың жағында қалған топқа бөлінбеген балалар тұрады. Оларды белгілеп аласыз да бәрін. Тура осындай қылып, оған 2-ші топ, ағылшынша, орысша, информатика сабақтарынан деп бөлесіз де топ құру командасын басасыз, болды. Сонымен ең соңында шебер жұмысын аяқтауды басасыз. Ал ұлдар мен қыздар тобын құру үшін тағы да топ құруға кіресіз. Мына жерде қолмен құру емес, ұл балалар, қыз балалар деген бар. Соған кіріп, ары қарай басасыз. Ары қарай бассаңыз, мына жерде ұл балалардың тізімі бір сол жақта, қыздардың тізімі оң жақта тұр. Топтың атауы деген жерге ұл балалар деп астына жазасыз. Ұл балалар. Не болмаса ұлдар деп жазасыз. Ал қыздар жағына қыздар деп басамыз. Сонымен осылай талдап болғаннан кейін топты құру батырмасын басамыз. Тағы да астында тұрған ортасында тұр. Топты құру деген батырманы басып жасалады. Бұл кезде ұлдар тобы, қыздар тобы жасалады. Мен де жасалып тұрғандықтан арғай жасамаймын. Шебер жұмысын аяқтаумен шегініп кетейік.